құмай жүгіртіп қыран бүркітпен қарсалды. алды жамбылдағы ноғайбай ауылының халқы бірлік керуені жобасы аясында ұлттық ойындарды ұлықтаған ешелерді осылай күтіп алды қонақтар үшін ырғайты өзенінің бойында этно ауыл дайындалды игі шара бесінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарын қолдау әрі халық арасында насихаттау мақсатында өтті ақ шаңқан киіз үйлер тігіліп өзіндік нақыштарымен ерекшеленеді әрқайсысында дәстүрімізден көріністер көрсетіліп тарихи жәдігерлер мен кітап көрмесі ұйымдастырылды ұлттық тағамдар фестивалінде тағамдар мен сусындар дайындау жолы көрсетілді сондай ақ ұлттық ойындардан жарыстар өтті енді этно жобасы еліміздің барлық өңірінде өтпек